Армысыздар, Алматы арнасының эфирінде кешкі жаңалықтар. Студияда Сая Меңдеке және әріптесім Амангелді Құлманов. Бүгін жаңалықтардан көретіндеріңіз. Кезінде халықтың сүйікті орнына айналған ғимарат неге қазір қаңырап бос тұр? Ресін кесіп тастады. Балалардың аяғы сынбасын, бірі құлап түспесін деп, оларын жоғалтты. Бұл нұсқан туралы аудан билігі не дейді? Бірер минуттан соң Қуан Нұрақын айтып беремін. Президенттік жастар кадрлық резервіне іріктеу қаншалықты мөлдір әрі объективті өтіп жатыр. Мне самой даже многие люди звонили. Вот там менің балам, менің қызым. Бұл туралы сәлден соң мен Салтанат Нысанбек айтып беремін. Алматының Наурызбай ауданында жекеменшік балабақша ашылды. Әлеуметтік нысан қанша балаға шақталған? Онда қандай жағдай жасалған? Толығырақ мен Жадыра Маржан тарқатамын. Келіспейміз. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі бірінші департаментінің басшысы Қанат Сүлейменов Бағдат Мәнізоровтың ісінің тоқтатылуына қатысты пікір білдірді. Айтуынша, осы орайда агенттік бас прокуратураға қарсы пікір жолдаған. В агентство обратились два наших граждана. Агенттікке екі азамат келіп жүгінді. Біз олардың шағымдарын сотқа дейінгі тергеулердің бірыңғай тізіміне енгіздік. Тергеу бастап кеттік. Бұл бірінші факт. Екінші фактты айтар болсақ, тергеу барысында қылмыстық істі бас прокуратура қылмыс оқиғасы болмаған деп тоқтатуды сұратып алды. Біз бұл шешіммен келіспейміз. Бас прокуратураға қарсы пікір білдірдік. Қанат Сүлейменов сондай-ақ журналистерге тергеу барысында ешқандай қысым көрсетілмегенін атап өтті. Айта кетейік, сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қызметі басшысының бірінші орынбасары Олжас Бектенов Алматы облысы әкімінің орынбасары Бағдат Мәнізоровты 27 қыркүйекте қамалды деп хабарлаған болатын. Маңғыстауда қылмыстық топ құрды деген күдікпен бірнеше адам ұсталды. Олар өңірдегі тұтынушылардан электр қуаты үшін қаражат жинау кезінде мемлекетке 90 миллион теңгеден аса шығын келтірді деп айыпталып отыр. Жергілікті жауапкершілігі шектеулі серіктестерінде лауазымды қызметтерді атқарған күдіктілерге қылмыстық кодекстің 262 бабы, яғни қылмыстық топ құрды және қатысты. Сондай-ақ алаяқтық жасады деген айып тағылды. Күдікке ілінген 5 адам уақытша тергеу изоляторына қамалып, сот алды. Тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Арыста болған жарылысқа кінәлі күдіктілерді қамауда ұстау мерзімі тағы бір айға ұзартылды. Облыстық соттың мәліметінше істі болған артиллериялық оқ дәрілерді сақтау базасының бастығына қылмыстық кодекстің 462 бабының 3-ші тармағы, яғни қаруды, сондай-ақ өзгелерге қауіп төндіретін заттар мен оларды қолдану ережелерін бұзу және екі немесе одан да көп адамның өліміне әкеп соққан іс-әрекетке салғырттық танытты деген айып тағылып отыр. Егер кінәлері дәлелденсе, 5-10 жыл арасында бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Естеріңізге салайық, маусымның 24 күні Арыс қаласындағы әскери қоймада жарылыс болып, қала түгелімен эвакуацияланған еді. Апат салдарынан 2 әскери мен 1 жергілікті тұрғын опат болған. Нұр-Сұлтанда ЛРТ құрылысына қатысты ақша жымқыру ісі бойынша 6 күдікті бар. Олардың 4-теуі әкімдіктің бұрынғы қызметкерлері, барлығы басшылық қызметті атқарғандар. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қызметінің 2-ші департаментінің басшысы Сергей Перов қылмыстық істе тергеудің жалғасып жатқандығын айтты. Оның мәліметінше келтірілген шығын көлемі миллиард теңгеден асады. Бүгінде күдікке 6 адам ілінген, олардың бірі Астана ЛРТ компаниясының экс-басшысы Талғат Ардан. Қазіргі таңда Интерпол оған халықаралық іздеу жариялаған. Қазақстандықтарға жемқорлық фактісін хабарлаған адамға параның 10% берілуі мүмкін. Жемқорлыққа қарсы қызмет басшысы Алек Шпекбаев осындай ұсыныс айтты. Оның сөзінше, тың бастаманы барлық мемлекеттік органдар қолдап отыр. Жоба бойынша бұл жұмыспен бірінші кезекте агенттік және құқық қорғау органдарының қауіпсіздік қызметтері айналыспақ. Айта кетейін, осы жылы жемқорлық фактісі туралы 600 хабар келіп түскен. Оның 44-не қылмыстық іс қозғалыпты. Қоңырау шалатындардың саны өткен жылмен салыстырғанда 2 есеге көп. Алек Шпекбаев әр фактіні жеке қарап мәселені шешеміз дейді. Пәкістанда өртенген пойызда қаза болғандардың саны 73-ке жетті. Карачи, Равалпинди бағытында қатынаған Тезгам теміржол көлігінде 200 шақты жолаушы болған. Оқиға Лиакуатпур қаласының маңайындағы Рахим Ярхан округінде орын алған. Пәкістанның ақпарат агенттіктері таратқан мәлімет бойынша апат жолаушылар өздері үшін таңғы ас дайында уақытында газ балонының жарылуы салдарынан шыққан дейді. От пойыздағы 2 эконом класты және 1 бизнес класты шарпыған. Біразы пойыздан секіріп қашып үлгерген. Медицина қызметкерлері денелері түгелдей күйгендердің түр тұлғасын анықтау мүмкін болмай жатыр дейді.
енді қаза болғандардың кім екендігін ДНК арқылы анықтамақ. Хабарымызды жалғастырамыз. Алматыда күзде халық көп тұратын, тұтынатын сиыр еті, қара құмық, күріш пен сұйық май қымбаттады. Есесіне қант, қырыққабат, сәбіз бен сүзбенің арзандағаны да байқалады. Жалпы мамандар қымбаттаудың бірнеше себебін алға тартып отыр. Соның бірі бағаны қолдан өсіру. Тағы бір мәселе дүйім елді алаңдатқан ас атасының бағасы көтерілеме. Қала әкімдігі нан құнының көтеріліп кетпеу үшін қандай шараны қолға алмақ? Толығырақ тілші жалғастырады. Алматыда әлеуметтік маңызы бар өнімдерге бағаны тұрақты ұстап тұру үшін кешенді шаралар қолға алынған. Мамандар кәсіпкерлер арасында бәсекелестік жағдай жасап, қала дүкендеріне делдалсыз тікелей тауар жеткізуді қамтамасыз етіп отыр. Мәселен, қыркүйек айында қаладағы ірі сауда кешендерінің біріне 280 миллион теңге көлемінде толығымен өтелетін пайсыз несие берілді. Ол қаржыға 4 негізгі тауар түрі картоп, сәбіз, пияз және қырыққабат сатып алынған. Олар уақыты келгенде 18-30% дейін арзан саудаланатын болады. Бастысы көпті алаңдатқан нанның бағасы көтерілмейді. Что касается хлеба, нанға қатысты айтар болса, қалада орташа баға 69-дан 80 теңге аралығында. Алматыда негізгі өндірушілер ретінде бір ірі және 4 орташа наубайхана бар. Жуық арада нанның бағасын көтермеу жоспарланып отыр. Наубайханаларды үздіксіз ұнмен қамтамасыз ету үшін меморандумға қол қойдық. Наубайханаларға қажетті ұн белгіленгенде келісіне 150 теңгеден саудаланады. Біздегі кәсіпорындарға 3000 тонна ұн қажет. Ұн өндірушілермен оған қойылған межелі баға нан құнының қымбаттамауына септеседі. Жалпы қаланы азық-түлік қормен қамтамасыз етіп, оны көктемге дейін жеткізу үшін жергілікті кәсіпкерлік және инвестициялар басқармасы 1,5 миллиард теңге бөлді. Соған қарамастан саудагерлер күз айында әсіресе ет бағасының шарықтағанын айтады. Жаздан бағасынан бізде қазір бір ай бұрын уже қымбаттады. Бізде 1600 теңгеден болған, қазір 1730 теңгеден болды. Қымбаттап кетті баға. Последнее время поставщиктер бізде 1600-ден болады, 1900-ға дейін көтерілді. Қазір біз 2300-ден сатып атырмыз. Бағалардың өсуіне жол бермеуге тырысамыз. Барлық жерде енді қазір соңғы кезде ет өнімдеріне бағалар қымбаттап отыр. Соған қарамастан біз ана осы жерде әкеліп сауда жасап тұрған кісілерге солармен жұмыс істейміз, әрқайсымен қазір енді жаңа заң қабылданғаннан кейін қазір 15% біз 15%-дан артық қойғызбаймыз үстіне. Жаңа әкелген оптовый бағаға дейді ғой, соның үстіне 15% ғана қояды. Алматыда азық-түлік бағасын ұстап тұру үшін күзде 2 кеңейтілген жәрмеңке өтті. Онда баға қаладағы базарларға қарағанда 5-20% дейін арзан. Басаяғы 200 тонна тауар сатылымға түсіпті. Мұндай шара шаруа қожалықтарына өнімдерін делдалсыз саудалауға мүмкіндік береді. Жадырау Маржан, Дина Жанабекова, Елкінжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы. Қазақстанда делдалдар көмір бағасын екі есеге қымбаттатып сатып жатыр. Еліміздегі қара отын құнына қатысты деректерді индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің өкілі Қанат Байытов берді. Оның сөзінше, ұлттық экономика берген мәліметке сәйкес, делдалдар тауар биржасында көмір бағасын 90%-ға өсіріп саудалауда. Жергілікті атқарушы органдардың мәліметтеріне сәйкес, бүгінгі күні түрлі кен орындарынан өндірілген әртүрлі көмір маркасы өндіру және сату нүктесіне дейінгі арақашықтығына байланысты 7000-нан 19000 теңгеге дейін ауытқу бар. Мәселен, біз Нұр-Сұлтан қаласы бойынша мониторинг жасадық. Қазіргі уақытта шаһардың әртүрлі бөлігіндегі 11 нүктеде көмір сатумен айналысатын 8 компания анықтадық. Жеткізуді есепке алмағанда орташа бағасы 12000 теңге. Қаңырап қалған ғимарат. Осыдан 30 жыл бұрын кинотеатр болған Алматыдағы нысандардың бірі бүгінде мас күнемдердің ордасына айналған. Біз айтып отырған юность мәдени ошағы кезінде елдің сүйікті орны еді, ал бүгінде құлаудың азақ алдында. Ешкім елемеген нысанға тұрғындардың жаны ашып, ел игілігіне жараса деген тілегі бар. Әріптесім Қуан Нұрақын кезінде келбеті келіскен нысанда болып, жұртшылық пен аудан билігінің бұл мәселеге қатысты пікірін біліп қайтты. Шашылып жатқан бөтелкелер мен қанға бойылған инелерді көріп, бұл жердің ішкіштері мен нашақорлардың ордасына айналғанын аңғаруға болады. Кезінде кинотеатр болған бұл ғимарат 10 жылдан бері апатты жағдайда бос тұр екен.
Тұрғындардың сөзінше аталған ғимарат тәуелсіздік алған жылдан бері қаңырап тұр. Соңғы 10 жылда тіпті құлауға шақ қалыпты. Жергілікті билікке бір емес бірнеше мәрте ұсыныс айттық. Күрделі жөндеу жасап балаларға арналған орталық ашып берсе деген өтініште түсірдік дейді тұрғындар. Істеген бір уақытта, балалар кішкене уақытта 20 теңге береді оған дейін. Құры тұрғанша бала бақша ашып қойса ғой. Менің көшіп келгеніме 5 жыл болды. Сол уақыттан бері бос тұр. Бос тұрғаны былай тұрсын бір күн опырылып қақ ортасына түсеме деп қорқады жұрт. Себебі оның ішінде мектеп оқушыларын кіріп ойнайтыны жиі байқаймыз дейді. Тіпті бірнеше мәрте ішіндегі қоқыс лапылдап, ғимараттың отқа оранған кездері де болыпты. Мектептің балалары ғой енді. Олар мына жерде қоласаң мына жерге келеді. Мына жерге аяғы барады. Мына екінші этажға шыққан балаларды ана есіктен қағып жібердік. Болмаса ана жерде лестница бар еді. Лестницаны кесіп тастады. Балалардың аяғы сынбасын, бірі құлап түспесін деп оларды жоғалттық. Аудан басшылығы болса қаңырап қалған ғимарат мемлекеттік активтер басқармасына қарайды деп жол сілтеді. Енді аталған басқарма өкілдері тоз-тоз шыққан бұрынғы кинотеатрды көп ұзатпай халықтың игілігіне арналған орталыққа айналдырамыз деп сендірді. Үшінші шағын ауданда орналасқан номер 16А үй жайға қатысты айтсақ, ол 274 шаршы метр тұрғын емес үй жай. 2018 жылы 26 қазанда Алматы әлеуметтік кәсіпкер корпорациясына ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының орналастыратын акцияны төлеуге берілген. Ол немесе кітапхана болады, немесе үйірмелер, немесе оқыту құрастыры және тағы да басқа социалдық мекеме болады. Әзірге бұл уәделердің қашан жүзеге асатыны нақты белгісіз. Десе де тұрғындар 1964 жылы салынған ғимараттың ел игілігіне жарайтынына үмітті. Қуан Нұрақын, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы. Алматыда IT кеңес құрылады. Бұл туралы бүгін қала әкімі Бақытжан Сағынтаев IT қоғамдастығымен кездесу барысында мәлімдеді. Жиында аталған саланы дамытудың жолдары сөз болды. Электрондық коммерция, онлайн қызметтер, білім беру, инвестиция салаларымен айналысатын цифрлық компаниялардың өкілдері сандық жүйенің одан әрі қалыптасуы туралы өздерінің көзқарастарын ұсынды. Кездесудің барлық қатысушылары саланы тиімді реттеу, цифрландыру тұрғысында жеке бизнесті қолдау мен дамытудың түсінікті ережелерін жасау туралы айтты. Негізгі мәселелердің бірі кадрлардың жетіспеушілігі. Осы тұста студенттік қалашықтар мен зертханалар ашуды ұсынды. Қала басшысы өз кезегінде әкімдік тарапынан ашылғалы жатқан кеңеске қолдау білдіретінін айтты. Президент своим выступлением сказал, что жақында қаланы дамыту жөніндегі кеңесте президент Қасым Жомарт Тоқаев қала өмірінің барлық салаларын цифрландыру бойынша жұмысты жандандыруды тапсырды. Сондықтан сіздердің көмектеріңіз біз үшін маңызды. Құрылған IT кеңестің аясында біз айына бір рет кездесіп, нақты сұрақтар қойып, олардың шешімін табамыз. Жағдай мәз емес. Еліміздегі алдыңғы қатарлы университет студенттері Арал теңізіне қатысты осындай баға берді. Бүгін олар Біріккен ұлттар ұйымының Алматыдағы штабында кездесу өткізді. Болашақ мамандардың сөзінше тартылған теңізді аман сақтап қалу үшін бірқатар шараларды қолға алу қажет. Олар осыған дейін жасалған жұмыстардың нәтижесіз екенін айтады. Қазіргі таңда теңіздегі су көлемі 27 мың текше метрді құрайды. Сондықтан инновациялық әдістерді де қолданып көру керек, деді жиналғандар. На протяжении 25 лет. 25 жыл ішінде жағдай нашарлады. Өкінішке орай жағдай тек ұшығып жатыр. Қалай айтсақ та шаршының басында тұрмыз. Енді қанша тырыссақ та көпті жоғалтып алдық. Менің ойымша қазір егер біз жас ұрпаққа айтсақ, жастар оны өз ата-аналарына жеткізе алады. Маған көп адам хабарласып, менің балам, менің қызым деп жатты. Еліміздің мемлекеттік қызмет істер агенттігінің төрайымы Анар Жайылғанова өзіне көп адамның хабарласып, бауыр етіп аласын президенттік жастар кадрлық резервіне өткізуге көмек сұрағанын айтты. Жалпы айтып атап өту керек, қазір президенттік кадрлық жастар резервіне іріктеудің әлеуетті бағалау кезеңі өтіп жатыр. Оған қатысып жатқан 549 үміткерден ең мықты деген 300 ғана таңдап алынбақ. Бекжан Әлімқұлов жаста болса табысты кәсіпкер. Бетон өнімдерін шығарумен айналысатын зауыттың директоры бизнесті былай қойып, мемлекеттік қызметке ауыспа қойды. Кәсіпте жеткен жетістігім жетерлік дейді. Енді Қазақстанның өндіріс саласын дамытқысы келетінін жеткізді. Өндіріс саласында Қазақстанның үлкен потенциалы бар деп есептеймін. Өйткені біз бәріңізге белгілі, экспорттап жатқан шикізат дүниеміз, импорттап жатқан шикізатымыздан дайын өнімнен неше есе артық екен. Ал енді қазір өндірісті арман қарай дамытатын болсақ, шетелге шикізатты емес дайын өнімді ұсынатын болсақ, елімізде одан көбірек ақша қалатын болады деп есептеймін.
Үміткердің табысы мол кәсіпті тастап, жолақысы төмен мемлекеттік қызметті таңдағаны бір журналистің күмәнін туғызған сыңайлы. Қалай болса да, бұл сұрақты олар мемлекеттік қызмет істері агенттігінің төрайымына жолдауды жөн санады. Кәсіпкерлердің әдейі мемлекеттік қызметке өтіп, өз кәсібіне қамқоршылық танытпай ма деген сауалына Анар Жайылғанова былай деп жауап берді. Желание каждого кандидата же. Бұл әр үміткердің қалауы. Конституция бойынша ешкімнің құқығын шектей алмаймыз. Сен бизнес саласында жұмыс істейсің, қатыса алмайсың дей алмаймыз ғой. Өйткен жағдайда бізді сотқа да беру мүмкін ғой. Мемлекеттік қызмет істері агенттігінің төрайымы сондай-ақ бүгінде лауазымды қызметтерде жүрген азаматтардың іріктеуден өткеніне байланысты ойын да білдірді. Осы ретте шараның мөлдір әрі объективті өтіп жатқанын алға тартты. Ешкімге қамқоршылық болмағанын айтады. Если бы мы хотели бы кому-то помочь, егер біз біреуге көмектескіміз келсе, мүлден басқа пішінде жасаушы едік. Бұрынғыдай келді, байқаудан өтті, біреуге хабарласты дегендей. Мұнда бұған толықтай тыйым салынған. Бәрі ашық онлайн форматта ұйымдастырылуда. Маған көптеген адамдар хабарласып, менің баламды, менің қызымды президенттік жастар кадрлық резервіне өткізуге көмектес деп жатты. Мен бұл мүмкін емес деп бірден айтып жаттым. Іріктеудің басты қағидалары мөлдірлілік, объективтілік деп жеткіздім. Олар заңдарды жаттап алып өтіп кетеді деп ойлады. Ең соңғы іріктеу 90 айында тәмамдалады. Сонда президенттік жастар кадрлық резервінің нақты тізімі белгілі болмақ. Аталған қор кадрлар мәселесін ұтымды шешіп қана қоймай, жаңа жас басқарушылардың әлеуетін пайдалануға мүмкіндік бермек. Салтанат Нысанбек, Нұрлан Өтегенов, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан қаласынан. Әуезов ауданы тұрғындарының коммуналдық қызметке қарызы 300 миллион теңгеден асып кеткен. Берешектің көбі жылуға, ауызсуға және жарыққа жиналып қалған. Бүгін аудандағы 61 әлеуметтік аз қамтылған отбасы, оның ішінде жануяда мүгедек адамы бар, жалғыз басты ана және жағдайы төмен азаматтардың пәтер иелері кооперативі алдындағы қарыздары кешірілді. Бүгінгі күнде 200 мың теңге жаңа апай көрсетті. 200 мың теңге береді. Нұр Отан партиясына рахмет. Бүтіп қол соғысып, бізге көмек қолын соғыс басқандарына. Жағдайымыз төмен болғаннан, содан кішкене төлем алдым. Қазір екі мүдек балама қараймын, жұмыс істейм, бірақ енді кішкене ол да жеткілікті емес. Жалпы кешірілген қарыздың көлемі 5 миллион 600 мың теңге. Жауаптылардың сөзінше тұрғындар аталған соманы төлей алмайтындарын айтып, аудандық Нұр Отан партиясына өтініш жазған. Содан кейін партия, пәтер иелері кооперативі төрағаларына әлеуметтік әлсіз топтарды қарыздарынан кешіруді ұсынған екен. Әр азаматтың сомаға қарай 20 мыңнан 200 мыңға дейінгі берешектері жойылды. Әр түрлі шара қолдап жатырық. Біріншіден төлемдерді, қарыздарды қайтару үшін бұл жұмыс арғай жалғасатын болады. Келесі кездесуіміз деген бұл осы азаматтармен тұрғын үйін мәселесі бойынша болады. Қалай кезекке тұру, қандай құжаттар керек және кім кезекке тұра алады? Әлемаса осы Алматы қаласында пәтерге мысалы ие бола алады дегендей. Өзге де жаңалықтар. Алла перзентің арқылы сынамасын. Естеріңізде болса, біз лейкоз ауруына шалдыққан 5 жастағы Заңғар есімді бүлдіршінің жағдайын айтып бейне материал дайындаған болатынбыз. Қазір Кореяда ем алып жатқан Заңғардың әке-шешесі бауыр еті баласына жабысқан аты жаман аурудан айығуына елден көмек сұраған еді. Содан бері Заңғардың өміріне араша түсуге атсалысып жатқандардың қарасы көбейген. Жақында баланың еміне де еріктілер тобы қомақты қаржы аударыпты. Бұған Заңғардың туыстары алғыстан басқа айтарымыз жоқ дейді. Құрметті көрермен, сіздің де жан жылуыңыз кішкентай бүлдіршіннің аяқтан тұрып кетуіне себепкер болуы мүмкін. Жомарт жандар жайында келесі бейне материалда. Елімізде қайырымды жандар өте көп екен. Жан жақтан хабарласып, қолынан келген көмектерін беріп, ешкім ештеңеден аянып жатқан жоқ. Солардың бірі мына қайырымды жандар қоры. Кеше келіп, хабарласып, барлық баланың жағдайын бәрін біліп, көріп алғаннан кейін қордан баланың Кореядағы клиникадағы есеп шотына бірден 6 миллион 300 мың теңге қаржылай көмек берді. Бұл халықтың қайырымдылыққа деп берген қаражаты. Заңғарға аударған ақша басқа бір бүлдіршінің еміне жиналған екен. Алайда көзі көрмей қалған жеткіншекке 9 миллион 700 мың теңге берілген. Ал артылған 6 миллионнан астам теңгені біздің арнадан шыққан материалдан кейін Заңғардың еміне аударсақ деп шешкен. Заңғарды біз таңдаған себебіміз ата-анасының нақты дұрыс жолда келе жатқаны біріншіден көзге түседі. Өйткені қай бала болмаса да ол міндетті түрде ата-анасының қолында баланың өмірі.
арғарай алып кетуі. Егер атанасы бірінші аппаратын жерін нақты ізденіп, біліп, барлық құжаттарын дұрыс жинап, сол аппаратын жермен, халықпен, барлығымен дұрыс жасап, бір әйтер түзу жолымен келсе, ол кезде нәтижесі болады. Кішкене болса да көмегі тиіп, ары қарай халық болсын, атанасы болсын, туысқандары болсын, барлығы бірге алып, сөйтіп емделіп кетеді деген үмітпен аудардық. Тағы да айта кетсек, операция жасатуға 162 мың, ал химиотерапияның әр курсына 12 мың ақш доллары қажет. Теңізге тамған тамшыдай болса да, Заңғардың өмірін сақтап қалуға сіз де үлес қосуға асығыңыз. Заңғардың Қазақстанда әпкесінің атын ашылған шот нөмірі экранда көрсетулі. Қуан Нұрақын, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы. Алматы қаласы бойынша сыбайла жемқорлыққа қарсы қызметі ысырапшылдықпен күреспек. Осыған байланысты жеңілдетілген ас беру мәзірін бекітуді ұсыныс жасап отыр. Оған арнайы жүргізілген зерттеу себеп болған. Яғни сауалнамаға қатысқан респонденттердің 80%-дан астамы жерлеу рәсімдері кезінде кең дастархан жаю дәстүріне қарсы шыққан көрінеді. Алматы азаматтық қоғам институттарының халық арасында жерлеу шығындары туралы сауалнама жүргізілді. Респонденттердің 80%-дан астамы ысырапқа жол берілетіне қарсы шықты. Алайда мамандардың айтуы бойынша қиын жағдайда тұрғанына қарамастан, елден қалмаудың амалын ойлап жерлеу, ас беру шығындарын қысқартпайды. Керісінше мен неге одан қалам деп, одан жоғары деңгейде ұйымдастыруға тырысады екен. Алматының Наурызбай ауданында тағы бір балабақша ашылды. Қалқаман 2 ықшамауданындағы әлеуметтік нысан 45 балаға шақталған. Бөбектердің 95%-ы балапан бағдарламасына іліккен. Жаңадан ашылған балабақшада бүлдіршіндер үшін қандай жағдай жасалған? Кәсіпкер жеке қалтасынан қанша инвестиция құйған? Толығырақ тілші жалғастырады. Бұл жыл басынан бері Наурызбай ауданында ашылған 16-шы жекеменшік балабақша. Ал жыл соңына дейін жергілікті әкімді кәсіпкерлермен біргіп, тағы 200 балаға арналған 4 балабақша ашуды жоспарлап отыр. Бүгін қолданысқа берілген жаңа әлеуметтік нысан айналдырған 3 айдың ішінде ашылған. 45 балаға арналған, ашып үлгерген жоқ, толтырып үлгеріпті. Десек те бұл жерде барлық санитарлық нормаға сай, ауданымыз бойынша 65 балабақша балапан бағдарламасымен жұмыс жасайды, жекеменшік балабақшалардың ішінде. Балабақшаны ашқан директор бизнесіне 100 миллион теңге инвестиция құйған. Басты ниеті салған қаражатты қайтарып алу емес, бөбектерге жақсы жағдай жасап, өнегелі ұрпақ тәрбиелеу. Көпбалалы ана балаларды жан-жақты дамыту үшін атсалысатындарын айтады. Я сама мама пятерых детей. Өзім 5 баланың анасымын. Балабақшаны ашар кезде жайлы болуына баса мән бердім. Көп ата-ананы толғандыратын сұрақтарды жақсы білемін. Баламыз уақытты тиімді пайдалана ма? Тәрбиешілері қандай? Балабақшада барлық жағдай жасалған ба? Бұл әр ата-ана үшін маңызды. Тағы да бір балабақша ашылып жатыр. Мені қуантады бұл көп балалы ана ретінде. Ал бұл балабақшаны бүгін көріп отырсыздар, заманауи талапқа сай. Жаңа көрдіңіздер, ағылшын тілін үйретеді, математикаға үйретеді, баланы жан-жақты дамытады. Айта кетейік, Наурызбай ауданында 4300 баланы қамтитын 85 балабақша бар. Оның 3-ші мемлекеттік болса, қалған 82-сі жекеменшік. Онда 600 қызметкер тәлім тәрбие береді. Жекеменшік балабақшаның 63-ші мемлекеттік тапсырыспен жұмыс істейді. Жадырау Маржан, Рашид Шкралиев, Алматы телеарнасы. Алматыда көпбалалы аналардың өз ісін ашуына мемлекеттік грант табыстау қайта жалғасын тапты. Қатысушылар бизнес бастау бағдарламасы бойынша тегін оқудан өтсе болғаны. Курсты сәтті аяқтай сала үміткерлер өз бизнес жоспарларын қазылар алқасына қарауына жібере алады. Ең үздік деп танылған стартап жобаларды мемлекет қаржыландырады. Тегін тренингтерді бақытты отбасы орталықтары ұйымдастырады. Қазірдің өзінде Бостандық ауданынан 200-ге тарта адам кәсіпкерлік курстарынан өткен. Өздерінің продукциясын, мына бізде қазақ фильмде жәрменке бар. Сол жәрменкеге шығарып, сатуға возможность берді. Ол жәрменкеге оксилер ақша төлеп тұрып жатқан жоқ. Қазірше былай барып, өздерінің суббота воскресенье күндері, мысалы, өзінің жаңағы шығарған продукциясын сол жерде сатады халыққа. Содан кейін ярмарка болды, өздеріңіз білесіздер орталықта. Ол жерде де біраз товарлары өтті. Тігіншілерінде енді жан-жақты көмектесуге тырысамыз. Атакент сауда орталығында да орын беріп, оксилерге сол жерде де сатуға возможность беріп жатырмыз. Құрметті көрермен, жаңалықтар қызметінің WhatsApp және редакция нөмірі бар екенін естеріңізге саламыз. Айтар уәждеріңіз болса, мессенджердің нөмірі экранда көрсетулі. Арна тілшілері әр хабарды ескерусіз қалдырмайды.
Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Алда орыс тіліндегі жаңалықтар топтамасын тамашалайсыздар.